3-ші желтоқсанда әлем халықаралық мүгедектер күнін атап өтеді. Атаулы күнге орай, өмір шығармашылық оңалту орталығы мүмкіндігі шектеулі жандар арасында түрлі спорттық жарыстар өткізуді дәстүрге айналдырған. Биыл олар дартс ойында мергендіктерін көрсетіп, дойбыдан ой шапшаңдықтарын байқатты. Соревнования среди спортсменов. Мүмкіндігі шектеулі жандар арасында ұйымдастырылып отырған спорттық жарыстың мақсаты салауатты өмір салтын насихаттау, спортшы мүгедектердің спорттық шеберліктерін арттыру, олардың жеңіске деген ынталарын жоғарылату. Дартс және дойбаға қатысқан ерлер мен әйелдер жеке-жеке команда шығарған екен. Әр топта қатысушылар саны 4 адам. Және олардың көпшілігі спорттың осы түрлерінің үздіктері дейді болады. Өйткені орталыққа келушілер дартс, дойба және басқа да спорт түрлерімен шұғылданады. Айта кетуіміз керек, бұл қайтпас мінезді жандарды түрлі спорттық шараларға Ғафуржан Маликов дайындайды. Менің бапкерім Ғафуржан, ол бізді волейбол, дартс спорттарына үйретеді. Мен дартсқа қатысып, бүгін жеңімпаз атандым. Нысанаға дөп тигіздім. Соған өзім қуаныштымын. Алмабек Маңғұлханның дойбамен ойнап жүргеніне 6 жыл болған екен. Оның өзін өмір орталығына келіп үйреніпті. Жалпы өмірге келгесін қол өнерлікке, спорттың түр-түріне ден қойған және әлі де үйренетінім көп деуде. Осындай үйрендік түгелін, үйрендік әлі үйренетін көп Алла қаласа, амандық болса. Осындай кеп со шашки, сосын декор, ақырғы үйрендік, сосын сурет салы үйрендік тұрымыз. Ишана темірмен әсістейміз, соғадың басқа, шивеге барамыз, сөп болды. Сіз спорт арасында спорт қатсамыз, далаға футбол ойнымыз, баскетбол ойнымыз, жақсы. Қортындыласа Галина Полонник нәзік жандар арасында дойбыдан бірінші орын алса, жаңағы Алмабек Маңғұлхан ер жігіттердің ішінде жеңімпаз атанды. Дартсқа келсек, Анна Бушуева мен Баян Абуов бірінші орыннан көрінді. Ұйымдастырушылар атынан барлық қатысушыларға ақшалай сыйақы берілді.